12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар құрметті телекөрермендер, эфирде Жамбыл спорт хабары. Хабарымыздың бұл санында біз бұқаралық спорттың Талас ауданында дамуы туралы сіздерге жан-жақты мәлімет беретін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Ал қазір менің қасымда Талас аудандық спорт бөлімінің басшысы Шыңғыс Рысбек тұр. Шыңғыс, өзіңізден сұрайық. Жалпы аудандағы бұқаралық спорттың дамуы қалай бүгінде? Көңіл тола ма? Әрине, көңіл толады. Ауданда дене шынықтыру және спортпен жүйелі түрде айналысатын адамдардың саны 18367 адамға жетті. Ол немесе халықтың санынан, барлық санынан 33.5% құрайды. Ол өте жақсы көрсеткіш деп ойлаймын. Ауданда жастардың саны, спортпен шұғылданатын жастардың саны 6331 адамды құрайды. Ол аудан жастардың санынан 59% құрайды. Ол да өте жақсы көрсеткіш деп ойлаймын. Ауданда тұрғындардың спортпен айналысуы үшін 219 нысан қаралған. 217-сі оның қол жетімді болып табылады. Арнайы кестелер жасалып, бұл кестелер Талас Сынысы газетінде жарияланған арнайы тұрғындарымыз үшін. Және де оның 141 ауылдық округтерде болса, 70-і Қаратау қаласында орналасқан. Жақсы, енді мынау бұқаралық спорт дегенде ең бірінші мынау стрит воркаут, халыққа қол жетімді спорт алаңшаларын соғу бүгінгі күннің басталып отыр. Ауданда қалай, биылғы қанша спорт алаңшасы, қанша стрит воркаут салу жоспарланған? Биыл стрит воркаут жайлы айтатын болсақ, биыл Қаратау қаласында бір стрит воркаут алаңшасы соғылуда, және ол шілде айының соңына дейін бітеді деп жоспарлануда. Ал осыдан Берқара ауылдық округінде осыдан 2 ай бұрын стрит воркаут алаңшасы соғылып, халықтың игілігіне берілді. Жалпы негізі облыс әкімі Бердібек Машбекұлының тапсырмасына сәйкес көптеп салуды жоспарлаңдар деген болатын. Соған орай келесі жылдан бастап тағы да жоспарда 3 стрит воркаут алаңшаларын соғамыз деп ойлап отырмыз. Жақсы. Халықтың қол жетімділігі артуы үшін спортқа деген спорт түрлеріне бір ерекше қызықтыру қажет. Жалпы аудандағы халықтың басым көпшілігі қай спорт түрімен шұғылданады? Қайсы мысалы қызығады ерекше бір спорт түріне? Енді Таласта ең басы бірінші ең көп қызығатын спорт түрі ол футбол болып табылады. Одан кейін жаңа командалық ойындар, волейбол бар. Жаңағыдай ұлттық спорт түрі көкпар бар. Осы спорттар басым болып табылады. Бірақ есепті мерзімде пандемияға қарсы күрес талаптарын сақтай отырып, бізде ауданда 65-тен астам жарыстар ұйымдастырылды. Оған 5500-нан астам адам қамтылды. Оның ішінде айта кететін болсақ, мынау Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай волейболдан, футболдан, баскетболдан, дойбыдан жарыстар ұйымдастырылды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында әкем, шешем және мен атты ойындары, одан кейін жаңағыдай тағы да басқа спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Жақсы, мынау орталық стадион күрделі жөндеуден өтті. Қазір қарасаң көрікіне көз тояды. Жалпы бұл жаққа халықтың келу үлесі қалай болып жатыр? Кешке құрым келіп серуендеп жүгіретін тұрғындар саны артты ма жалпы ауданда? Әрине. 2020 жылы жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша бұл жерге мынау мінберлерді жөндеуге 33 миллион қаржы және мынау жүгіру жолағын жасауға 27 миллион қаржы бөлінді. Енді қазіргі таңда 60 адамды бір мезетте қабылдай алады бұл стадион. Негізі жалпы адам өткізгіштік қабілеті 60 адам. Бірақ кешке жақын бұл жақта адам сандары өте көбейді. Мынау жолаққа байланысты өте ыңғайлы болғаннан кейін осындай болып табылады. Жақсы, анау Таластың футбол деп айтып қалдың өзің. Футбол ерекше дамыған, игілік бар. Тараз Қаратау командалары қазір бірінші лигада доп теуіп жүр балалар. Қалай аяқ алыстар қалай жалпы? Өзің де футболшысың жалпы. Қандай баға бересің? Енді Тараз Қаратау командасы ол
қазір таңда бірінші лига бірінші лигінде олар 5-ші орында тұр, ал біздің өзіміздің жергілікті Қаратау командасы, Ел командасы ол 7-ші орында тұр. Айтарлықтай жаман жақсы результаттар, нәтижелер көрсетуде бұл командалар. Енді сезонның ортасы болғаннан кейін ғой, әлі де ойындар алда. Енді ойлаймын, ол үштікке кіреді біз екі командамыз облыстағы. Жақсы, Премьер лигаға шығу мүмкін бе командалардың, осы екі команданың біреуінің? Әрине, күш салып тырысып, егер жақсы жинап ойнап жатса, әрине әлі де бар, үміт бар. Жақсы, мынау жастардың спортқа қызығу, бұл бос уақытының болмауы қылмыстың, нашақорлықтың деген секілді бір жаман әдеттердің алдын алады. Жалпы балғындарды, жасөспірімдерді спортқа қызықтыру мақсатында жалпы дене шынықтыру спорт бөлімінде қандай бір арнайы жоспарлар бекітілді ме, дайындалды? Әрине, осы бізде жылдың басында мынау қиын топта, жайсыз отбасыда тұрған балалардың тізімі алынады. Олар тізімдері алып мынау жергілікті балалар жасөспірімдер спорт мектебіне бөлініп беріледі. Осы барыста қиын топқа қатысты Жамбыл облысы әкімдігінің спорт басқармасының басшысының орынбасары Жұлдызбек Нұржанмен кездесу өткізді. Пробация қызметкерлерімен бірге қосылып, одан кейін осы мақсатта ЦСКА ойыншысы, Қазақстан Республикасының құрамасында ойын көрсететін Бахтияр Зайнутдиновпен кездесу өткізді. Осындай жаңағыдай қылмыстық жолға түсіп кетпес үшін балаларға ондай іс-шаралар, спорттық іс-шаралар бізде тұрақты түрде жүргізіледі. Жақсы, алға қойған жоспар көп, спорттың дамуы үшін барымыз саламыз дейсіздер ғой. Енді аудан әкімінің жалпы спортқа деген көзқарасы қалай? Жалпы спортты қолдай ма ол кісі? Аудан әкімінің спортқа деген көзқарасы өте жақсы. Ең алдымен қазір жоспарға сәйкес мынау спорт нысандарын қалпына келтіру жұмыстары өзін процесте болып келе жатыр. Ал енді қазір мынау 219-ның ішіндегі 219 спорт нысанын қалпына келтіретіндерін бәрін қалпына келтіріп, сапаға жұмыс істеудеміз қазір. Сол үшін аудан әкіміне шексіз алғыстарын білдіремін. Спортқа өте көзқарасы жақсы. Жақсы, ендеше құрметті көрермен, Таластағы сапарымыз әрмен қарай жалғасады. Жалпы аудандағы спорттың дамуы туралы хабар барысында сіздерге жан жақты мәлімет беретін боламыз. Экраннан алыстамаңыздар. Аудандағы Жұлдыз аула клубы балалардың ерекше асығып келетін білім ұясына айналған. Мұнда балғындар үшін ағылшын, орыс тілі, көркем сөз, қолөнер, тоғызқұмалақ пен волейболдан үйірмелер бар. Сіз қалаған қосымша сабақтарына барып, білімдерін жетілдіруде. Бізде қазір 10 үйірме тобы бар. Оның ішінде айта беретін болсақ, спорт түрлерін атап айтатын болсам, тоғызқұмалақ, волейбол, көгалдағы хоккей жұмыс жасап жатыр. Енді біздің тоғызқұмалақ Қазақтан көне қалған ойынның түрі ғой. Сондықтан біз осы тоғызқұмалақты ауданда дамытып, жоғары деңгейде жетсек деген мақсатымыз бар. Тоғызқұмалақ көнерген спорт түрінің бірі. Мұнда жастардың дені осы спорт түріне қызығушылық танытады екен. Дені соның арқасында аудандық жарыстарда жүлделі орыннан көрініп жүр. Аудандық спорт бөлімі болса, мұндай аула клубтары алдағы уақытта да көптеп ашылады дейді. Қорыта айтқанда, өңірде аула клубтарының жұмысы жүйелі екенін аңғардық. Бұл жерге ағылатын балалар да әр сабаққа ерекше ынтамен келетінін көрдік. Сол үшін де Таластағы бұл тірлікке көңіл толады. Өйткені ел болашағы білімді де алғыр жастары қолында екен ақиқат. Қабатты үйлердің арасында біз мына қазіргі үлкен қалаларда, Тараз қаласында қазір көп жасалып жатыр ғой, мына спорт алаңшасы, балалар алаңшасы және үлкен кісілерге арналған демалатын орын. Тура сондай бір үлкен бір кешенді жаңағыдай орындар жасалуда. Біз сондай жоспар жасамақшымыз. Ал енді стадион, осы Қаратау қаласындағы стадион, бұл ең бір жақсы стадион десек болады. Өйткені табиғи жаңағы жасылмен, өзінің жасыл шөбімен табиғи
өте жақсы жасалған. Ол былтыр жол картасы аясында жөндеуден өткен. Қазір енді бар талаптарға сай орындықтары да бәрі де өте жақсы. Одан бөлек мына тура көріп тұрсыздар, мына жерде жаңа спорт кешені жұмыс істеп тұр бізде. Бұл да жаңадан салынған, өте жақсы. Маңайында сыртқы даладағы алаңшаларда жалпы стандартқа сәйкес өзі де жалпы жақсы жасалған дүние. Жалпы біздің осы Қаратау қаласының халқының сұранысын қамтамасыз етуге жетеді. Одан бөлек мына шағын аулаларда көп қабатты үйлердің арасында шағын жаңағы футбол, волейбол алаңшалары жұмыс істеп тұр. Енді былайша айтқанда үлкен сұраныс жоқ бізде. Бізде енді тағы да айтып жүргені халықтың мына бассейн мәселесі. Бізде енді бұрын бассейн болған, фосфориттің бассейн дейді. Ол қазір бір жеке азаматтың меншігінде. Осы мәселені де халық сұрайды. Қалпына келтіріп, осыны пайдаланса деп стандарт бассейн болса деген ұсыныстары бар. Қарты бар елдің қазынасы бар. Ауданда ардагерлер волейболдан жақсы жетістіктерге жетіп жүр. Қандай жарысқа барсын, жүлелі орыннан көрінеміз дейді олар. Қарттардың жас буын өкілдеріне үлгі боларлықтай іс жасап жүргенін көріп, біз де қуандық. Осы 17-ші жылдың аяқ жағында Талас ауданы спорт бөлімінің басқармасына ерік қан барып, Мамадияровтың ұсынысымен Жамбыл ауданынан осында келдім. Келгенімнен 4-ші жылға кетті. Содан бері мына ардагерлерді жинадық. 3 жыл толығымен қазір басында 3-4 кісі болды. Кейіннен қазір 20-ның үстінен шықтық. Үлкен кісілер. Тек қана пенсиядағы кісілер 60-тен жоғары. Алдымыз 64-63-те алдымыз 76-ға келді. Теннис ойнайды, баскетбол ойнайды, футбол кішкене жүгіреді, волейбол ойнаймыз, шахмат. Спорттың қай түрі бар қариялар соларының. Ал енді қыздарға келетін болсақ, қыздардан да басында қиын болды жинау. Қазір жақсы 30 қыздың көлемінде әр жастағы қыздар келіп жатыр, балаларды да келіп жатыр. Енді ол волейболдың өзінде де бар, 3 жыл, 4-ші жылы бар нәтиже береді. Өйткені 5-ші, 6-ші класстан қабылдаған қыздар 8-9-ші қабылғанша падаш берудің өзі де оларға қиын болады. Сол жаңа саусақтар әлсіз болады. Бұл волейбол ойынының бір ұзақ нағылатын сол. Ал жыл өткен сайын ойыншы ашыла береді. Бұда мысалы жаңа орыстар шын пик дейді ғой, шыны жоқ волейболды. Жасы келген сайын тәжірибе қосыла береді. Айла тәсілдер адам ақылы не жасы келген сайын ақылда қосыл сол ойынында несіне бұл жаңағы футбол, баскетбол сияқты 25-26-сында, 30-сында деген жоқ. Бұл жас келген сайын айла пайда бола береді. Енді қыздар жаман емес қазір. Ойнап отырмыз. Бірақ басында сәл қиындау болды адам жинау. Бір 2-3 ай жүрдім, қазір жақсы қыздар ата-аналар әкеліп беріп жатыр. Осы 4-5 айдың көлемінде 7-8 ата-ана қыздарын алып келді ертіп осы волейбол ойнасында. Енді қариялар десек өздеріңіз көріп отырсыздар. Енді ол бізден басқа бұндай қариялар жиналып ардагерлер клубын аштық мысалы. Айтып отырмыз ғой, спорт бөлімі неғып жатыр. Аптасына 3 күн тұрғылықты ардагерлеріміз түске шейін сағат 11-ден 1-ге шейін біздің уақытымыз. Егілік футбол клубы 1-ші лигаға шыққанын біз жаңалықтарымызда айтқан болатынбыз. Қарсыластардың барлығын ірі есеппен ұтқан аяқ доп шеберлері енді 1-ші лигада алғашқы ойындарын бастады. Сәтті ойын көрсетіп жеңіске жету басты міндет болып отыр олар үшін. Команданың денін жастар құрайды, сондықтан да оларға артылар үміт жоғары. Қазір физикалық тұрғыдан дайын болу үшін оқу-жаттығу жиындары жалғасуда. Ал бапкерлер болса тактикалық тұрғыда қарсыластардан қалай басым болу керектігін ойластыруда екен. Таластықтардың үмітін ақтап, әр ойында жеңіске жету басты мақсат дейді ойыншылар. Оларға ауданда бар жағдай жасалып отыр. Көркі көз тартарлық орталық стадион, тренажерлық залдары бар. Мұның бәрі әрине футболшылар үшін. Енді сол үдеден шығып, таластықтардың мерейін асыру негізгі міндетіміз дейді олар. Егілік құрамында әккі ойыншылар да бар. Солар өздерінен кейінгі жастарға бар білгенін үйретіп, алаңда жұдырықтай жұмылып тер тегу керек. Сонда ғана нәтиже болмақ. Енді команда маусымда сәтті ойын көрсетіп, жеңіске жетіп, турнирде жоғары тұғырдан көріну үшін аянып қалмасы анық.
Қазіргі таңда өте жақсы дамуда. Жасөспірімдер өте қызығушылықта. Енді жетістікке келсек, 2017-де күміс, 2017-нің аяғында қолаға жеттік. 2018-де қыздар құрама командасы Қазақстан Республикасы чемпионы атанды. 2019-да Қызылорда қаласында өткен Қазақстан Республикасы чемпионатында ұлдар командасы Қалас ауданы Қазақстан Республикасы чемпионынан сөйтіп 18-18-ден спортшыларымыз Қазақстан Республикасы спорт шеберіне үміткер атағына ие болды. Оның үстіне енді қазіргі таңда үлкен спортшыларымыз 18-ге толған, 17-ден асқандар Жамбыл облысының құрама командасында ойнап, сапына көрсетіп, өнер көрсетіп, Қазақстан Республикасы кубогына иегеріне қол жеткізіп, спорт шебері атағына ие болды. Төрт қызымыз жастар құрама командасына шақырылды Қазақстан Республикасы. Және де оның үстіне 9 спортшымыз, осы Қалас ауданының 9 спортшымыз. Қазір Қызылорда командасында қаласына тойыс. Қайсар спорт клубы деген бар. Сол жақта өнер көрсетіп жатыр біздің жігіттер. Жаңағыдай былай айтқанда профессиональный дейді ғой, кәсіпқой спорт клубта. Сол жетістіктеріміз енді әрине мынандай басында бұндай алаңша болған жоқ, қазір алаң соғылды. Енді рахмет ағайларға осы көзқарастарына. Басында енді күлішкелер қиын болды, мәселелер болды, ол бәрі шешіліп жатыр ғой. Басында әрине бірінші кезде ол қиындықты болды, но бірақ қазір енді басшыларға да рахмет айтудың ғой, соны түсініп сондай қазір көмектерін беріп жатыр. Спорт бөліміміз жасап жатыр, спонсорлардан көмек келіп жатыр. Сосын жаңағы біз спорт клубтарға балалар беріп жатырмық қой, олар жәрдем беріп жатыр дегенмен енді әрине жылда қазір өзіміз спорт мектебіміз 10-15 доптаяқтан алып беріп жатыр. Доптаяқ қымбат, 30-40 мыңнан басталады жақсылар. Мынау қақпашының эпикровкасы ең арзаны 500 мың, миллион жарымға дейін барады мықтылар. Енді ондай күш жағдай жоқ, бірақ дегенмен соның басы басталды. Себебі қазір енді орысша айтқанда результат дейміз ғой, көрсеткіш жағы жаман емес. Республикада қазір Талас ауданын бәрі біледі. Жамбыл облысында қазір біз үздікпіз. Көгалды хоккей өңіріміздің барлық ауданында дамуы жағынан кенжелеп келеді. Тек таластықтарды ауыз толтырып айтуымызға болады. Себебі олимпиадалық спорт түріне жататын ойындық ауданда дамуы жоғары. Мысалы 2017 жылы Қазақстан Республикасы чемпионатында команда күміс пен қола жүлдені қанағат тұтса, 2018 жылы Қазақстан Республикасы чемпионатында қыздар командасы чемпион болған. Ал 2019 жылы ұлдар құрамасы да Қызылордада өткен жарыста жеңіс тұғырынан көрінген. Соның арқасында 18 спортшы Қазақстан Республикасы спорт шеберлігіне үміткер атағына ие болған. Спорттың санға келетін болсақ, демеушілік есебінен Қуатбеков Еркінбек ағамыз 18 миллион теңге қаражат есебінен салып берді. Салтанат түрде ашылып, бүгінгі күнге кешкісін бір мезгіл спорттық үйірмелер ұйымдастырылды.